павлодардың емханаларында қолданылу мерзімі өтіп кеткен вакциналар қолданылған бұны облыстық прокуратура анықтады әзірге жарамсыз препаратпен екі балаға екпе салынғаны белгілі болып отыр бірақ олардың денсаулығына кері әсері болмаған яғни шағым түспепті 21 миллионнан астам қаражат тұратын тоғыз препараттың мерзімі өтіп кеткені анықталды одан бір себебі денсаулық сақтау басқармасында қоймада ұзақ уақыт тұрып потом ә, медициналық мекемелерге жай таратылған бұл шаралар бойынша кінәлі тұлғалар жауапкершілікке тартылды жарамсыз дәрі дәрмек толық жойылды құзырлы орган бұдан бөлек дәрігерлердің бес балаға қызылшаға қарсы екпе салынды деп жалған құжат жасап бергенін анықтаған ал қала емханаларының бірінде қолдану мерзімі өтіп кеткен пентоксин препаратының 135 дозасы табылған сондықтан прокуратура екпе жасауға рұқсаты бар облыс орталығындағы барлық медициналық мекемені тексермек